Қайырлы күн, құрметті көрермендер, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Гүлбану. Бүгін ауызашар уақытына кешкі ас мәзірі лағман, яғни үй жағдайында дайындалатын домашний лағман жасап көрсететін боламын. Ендеше менің арнама тіркеліп, видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды да ұмытпаңыздар. Көріп тұрғандарыңыздай өте дәмді, ерекше тағамдардың бірі, жасалу жолы да оңай. Алдымен керекті заттарымызды дайындап аламыз: картоп, пияз, тәтті болгар бұрыштары, сәбіз және де еттің кез келген түрі бола береді. Ең алдымен етімізді майдалап, турап дайындап алатын боламыз. Мендегі ет, яғни сиыр еті, еттің кез келген түрімен тағамды дайындай берсеңіздер болады. Осылай кубиктап, төртбұрышты етіп турап дайындап алатын боламыз. Құрметті көрермен, менің арнамнан ыстық тағамдардан бөлек түрлі-түрлі тәттілердің, салаттардың рецептілерін таба аласыздар. Етімізді осылай ұсақтап турап дайындап алдық. Ендігі кезекте тәтті болгар бұрыштарында алып, осылай төртбұрышты етіп, кубиктап турап шығатын боламыз. Артық жерлерін осылай тазалап алып отырыңыздар. Видеодағыдай дәл осылай турап дайындап аласыздар. Осы видеоның астына описание бөліміне мен толық құрамдарын жазып қоятын боламын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Үй жағдайында өте дәмді әрі тойымды тағамдардың бірі. Және де болгар бұрыштарының кез келген қызыл, сары, жасыл түрін алып қолдана берсеңіздер болады. Ал енді болгар бұрышын турап дайындап алдық. Ендігі кезекте сәбізімізді де осылай кубиктап турап шығатын боламыз. Үй жағдайында жасалған тағамдардың бәрі дәмді болады және де тойымды болады. Сол үшін міндетті түрде үйде жасап көруге кеңес беремін. Жасап жақындарыңызды қуантып қоюды да ұмытпаңыздар. Ал егер де менің арнама тіркелмеген жаңа көрермен болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Әлі алда талай сіздерді рецепттер күтіп отыр. Көріп тұрғандарыңыздай сәбізімізді, картошкамызды турап алдық. Ендігі кезекте пиязымызды да осылай ұсақтап турап дайындап алатын боламыз. Осымен барлық көкөністерімізді турап дайындап алдық қуыруға. Енді қазанымызға майымызды құйып, пісіріп алатын боламыз. Қызып тұрған майға етімізді салып, жақсылап қызарғанша пісіріп қуырып алатын боламыз. Бетін жауып қалдырыңыздар. Мінекей біздің етімізде қуырылып дайын болып тұр. Енді осының үстіне пиязымызды салып, пиязымызды да қызарғанша қуырып алатын боламыз. Пиязымыз қатты қызартып жібермеңіздер, кішкене сарғайса жеткілікті. Содан соң артынша турап алған картошка және сәбізімізді де салып, осылай қозғап қуырып алатын боламыз. Оның үстіне тәтті болгар бұрыштарымызды салып шығамыз. Және де 2-3 тісше чеснок, яғни сарымсақты осылай ұсақтап турап салып шықтым. Одан соң 2 ас қасық томатымызды салып, 5 минут қуырып алатын боламыз. Және де дәміне қарай дәмдеуіштер тұзымызды салып, оның үстіне қуырып болғаннан кейін міндетті түрде суымызды құйып алатын боламыз. Суымыз маңызды емес, салқын немесе ыстық болуы. Осылай көкөністеріміз батып тұратындай суымызды құйып, қайнағанша бетін жауып қалдырамыз. Ал енді осы аралықта біз лағманымызды, яғни пісіріп дайындап аламыз. Келесі жолы мен сіздерге лағман созудың түрін көрсететін боламын. Ал ендеше бүгінге тек яғни қайнату жолын сіздерге көрсетіп жатырмын, қалай дайындалу керек екенін. Қайнап тұрған суымызға лағманымызды салып, пісіріп алатын боламыз. Мінекей біздің лағманымызда пісіп дайын болып тұр. Дайын болған лағманымызды бөлек ыдысқа осылай сүзіп дайындап, яғни алып алатын боламыз. Ең соңында барлық лағмандарымызды алып болғаннан кейін міндетті түрде кішкене майлап жіберуді де ұмытпаңыздар.
Ал біздің сорпамыз қайнап пісіп дайын болып тұр. Көріп тұрғандарыңыздай түрі ерекше болып тұр, және де дәмі де сондай дәмді. Міндетті түрде жасап беруге кеңес беремін. Осындай әдемі ыдыстарымызға құйып беріп ұсына берсек болады. Құрметті көрермен, менің арнама тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет.